Ассаламу алейкум, құрметті көрермендер, бірінші Қарағанды арнасының эфирінде. Жаңалықтар, студияда Арман Кенжебек. Бүгін хабарымыздан көретіндеріңіз. Шахтинскте қала тұрғындары түнгі клубтың жабылуын талап етуде. Айтуларынша, есірген қыз жігіттердің ерсі қылықтары толастар емес. Айыпты болып танылған ұстаз Юрий Пакқа байланысты жаңа деректер пайда болды. Облыстық сотта жалған лаңкестік ісі бойынша апелляциялық тыңдалым өткізілді. Значит, в соответствии с требованием нормы Уголовного процессуального кодекса, мы будем выяснять в связи с вами новые обстоятельства, и нам необходимо участие самого осужденного. Саран шахтасында орын алған апаттың кінәлілері анықталды. Бұл туралы бүгін арнайы комиссия мүшесі Нұрбек Құнанбаев мәлімдеді. Енді болса және өзге де жаңалықтар жөнінде толығырақ. Шахтинск қаласының тұрғындары келушілерінің санын арттыру үшін стриптиз шоу ұйымдастырған түнгі клубты жабуды талап етіп отыр. Өйткені жалаңаштанған күйде би билеп, елдің көзінше еркектерді шешіндірген қыздардың қылықтары ерсі дейді. Мәселенің мән-жайын тілшіміз тарқатсын. Бұл халықтың ашуын келтірген жын ойнақтың ішкі көрінісі. Көздеріне маска, бастарына парик киген тырдай жалаңаш қыздардың өнерін тамашалау клубта үйреншікті жағдай. Тіпті ащы суға тойып алған азаматтардың өзде стриптиз билеуден қымсынбайды. Сұрақсы билеп қана қоймай, көпшілік алдында еркектің іш киімдерін шешкен қыздардың арсыз әрекеті WhatsApp арқылы жалпақ жұртқа тараған мына видеода анық көрінеді. Халық әлеуметтік желі арқылы келіп жатқан сұмдық бейне жазбаны балалар да көріп қояма деп қорқады. Жергілікті тұрғындар түнгі клубтың жабылғанын қалайды. Иә, балалар көреді, ұят емес, бірінші как-то стеснялись, да? Ұялып, әке-шешемізден. А қазір нет, я думаю, жабу керек ондай нет заведение. Такие заведения должны быть изолированы, ну, чисто для взрослых, да. Ну что вот так вот делают сами клиенты, вообще, мне кажется, это неправильно. Ал бизнесін одан әрі табысты етемін деп басып әлеге қалған түнгі клубының өкілдері бұл жай ғана стриптиз деп жұрттың ашуын пысқырмайды да. Әкімшілік қызметкері өткен аптадағы стриптиз шоу бұрын соңды болмағанын айтады. Это было просто стриптиз шоу. Плюс приват танец с гостями. Я еще раз. Бұл жай ғана стриптиз шоу, осындай концерттік бағдарлама болады деп тұрғындарға алдын ала айтылған. Әрине, егер ыңғайсыздық туғызсақ кешірім өтінемін. Киімін шешіп, анайы қылық көрсеткен ер адам қазір іздестіріліп жатыр екен. Ал кештің көркін қыздыруға арнайы жалданған қыздармен шеттен шыққандар үшін келісім шарт бұзылыпты. Мирамгүл Салқынбаева, Жасан Мақұлбеков, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Облыстық сотта айып тағылған физика пәнінің мұғалімі Юрий Пакқа байланысты апелляциялық тыңдалым болып өтті. Айыпкердің қорғаушысы Қазақтелеком компаниясының қызметкерін сотқа қатысуға өтініш жасаған. Алайда куәгерге жасалған ұсыныс жауапсыз қалды. Апелляциялық сот отырысы сағат 10-да басталған. Сот ғимаратына Пактың әйелі мен туысқандары жиналды. Сонымен қатар сотқа журналистер де қатысты. Тілшілер сот отырысын көрші бөлмедегі теледидардан көрсетуді сұраған. В открытом судебном заседании с применением средств аудио-видеофиксации рассматривается уголовное дело в отношении Пака, поступившее по апелляционным жалобам осужденного его защитника адвоката Кима. Сот отырысының басында айыпкердің қорғаушысы Сергей Ким аталмыш іс бойынша Қазақтелеком компаниясы мен төтенше жағдайлар қызметі және полицияға қоңырау шалған телефон нөмірі бойынша қосымша құжаттар сұрады. Сондай-ақ қорғаушы Юрий жайында туысқандар мен көршілерінің жазған мінездемесін сотқа ұсынды. Рассмотрение дела в суде первой. Куәгер Қазақтелеком қызметкері Асиннің сотқа қатысуын сұраймын. Себебі Асин осы іске қатысты. Қазақтелекомдағы техникалық байланысының қалай болғанын нақты түсіндіріп бере алатын маман. Апелляциялық сот алқасының өкілі қорғаушының өтінішін қабылдады. Куәгерлерді тыңдау үшін сот отырысы күндізгі сағат 12-ке шегерілді. Судья сот отырысының екінші бөлігінде тілшілерді сот залына кіруге рұқсат берді. Алайда апелляциялық сот отырысы қосымша деректердің жетіспеушілігінен қарашаның 28-ге қалдырылды. Қылмыстық іс бойынша кодексте айыпкер азамат сотқа қатысу қажет. Алайда техникалық себептерге байланысты бейнеконференция қосылмады. Апелляциялық сот отырысын қарашаның 28-ге қалдыруға шешім шығарамын.
Еске сала кетсек, физика пәнінің мұғалімі Юрий Пак жалған лаңкестік жасады деген айыппен қазанның үшінде 2 жылға абақтыға жабуға шешім шығарылған. Нәтижесінде Пак іс аяқталғанша тергеу изоляторына қамалған. Педагог 2015 жыл сәуірдің 14-інде жұмыс орнынан 102 нөміріне орталық әмбебап дүкенінде жарылғыш зат қойылды деген жалған ақпарат таратты деп айыпталған. Алайда қоңыраудың қайдан шалынғаны әлі анықталған жоқ. Жаңабек Наров, Жаслан Мақұлбеков, Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Саран шахтасында орын алған қайғылы жағдайға ArcelorMittal Теміртау компаниясы кінәлі деп табылды. Бұл жайлы арнайы құрылған комиссияның мүшесі Нұрбек Құнанбаев арнайы ұйымдастырылған жиын барысында мәлімдеді. Сөзінше, қайтыс болған кеншілердің еш кінәсі жоқ, апатқа жұмыс беруші мекеме жауапты көрінеді. Бүгінде аталмыш оқиғаға байланысты 16 адам жұмыстан босатылды. Олар шахтаның директорымен қоса нормативтік емтихан тапсырып, қайта оқудан өтетін болады. Мамандардың сөзінше ArcelorMittal Теміртау кәсіпорны еңбек заңнамасы мен қызметтік нұсқаулықтарды бұзған үшін айыпты. Нақтырақ айтсақ, олардың феррит тасымалдаушы аспалары басы көзделген бағыттан ауытқыған. Нәтижесінде қауіпсіздік ережесін бұзып, қайғылы жағдайға тап болды, дейді комиссия мүшелері. Мекеменің осы шахтының басшыларынан бастап жұмыскерлерге дейін өзінің тиісті нақты істейтін мына жұмыс бойында нетеді орындамағандықтан әркім оны тиісті нәрсе істейтін болғанда мынандай оқиға болмар еді. Сол себептен біз бәр жақтан қарап, бәр мына қағаздарын қарап, мына проектілерін бәрін қарап шығып, осы комиссия осындай шешімге келіп отыр. Комиссия мүшелері техникалық және ұйымдастырылған себептер де қайғылы жағдайға әкеліп соққанын айтты. Ұйымдастырылған себептерге білікті мамандардың аздығы, жөнді бақылаудың болмағандығы кірсе, техникалық салдарға аспалары тежегішінің дұрыс құралмағандығынан, сонымен қоса аталмыш өндіруші зауыт қызметкерлерді дайындау шартын орындамаған көрінеді. Зауыттан шыққаны онда біз ана жасап тексердік. Бір көргенде ана үзіліп кеткен заттардың дейін қарғанда ана сваркмен айланысты ғой. Оның бір жақ шеті төрт жағы да нету керек болатын. Қымталмалы бекітілмеген. Бекітілу керек болатын. Соның бекітілі жоқ деп эксперттер сонда шешімге келді. Айта кетсек, аталмыш аспалары ба Саран шахтасына биыл алғаш рет қолданысқа берілген. Нәтижесінде осындай қайғылы жағдай орын алды. Кәсіпорын басшысы жиын барысында өз қателіктерін мойындап, жапа шеккендер мен қаза тапқан кеншілердің отбасы мүшелеріне көмек көрсетуге дайын екендіктерін айтты. Я понимаю, что для семей как бы этих людей. Жапа шеккендерге керекті көмек көрсетілетін болады. Олардың дәрі-дәрмектеріне, әрі қарай ем қабылдауларына бүгінде ауыр халде жатқан ешкім жоқ. Еске салсақ, 10-шы қараша күні Саран шахтасында болған апаттың нәтижесінде 3 адам қаза болып, 5-еуі жапа шеккен. Кейінірек Мақажанов ауруханасына жеткізілген тағы бір жұмысшы қайтыс болды. ArcelorMittal Теміртау кәсіпорны қаза болған кеншілердің отбасына 10 жылдық жалақымен қоса керекті көмек ұсынғандарын айтты. Айнұр Бежанқызы, Олжас Ғаббасов, Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. 2020 жылы аймақтағы барлық елді мекендер ауыз сумен толықтай қамтамасыз етілмек. Ал келер жылдан бастап жалпы құны 3 миллиард теңге болатын 15 жоба жүзеге асырылмақшы. Оның 8-і ауылдық жерлерде қолға алынса, қалған 7-і қала бойынша сумен қамтамасыз ету және су жүйесіне байланысты болмақ. Бұл туралы облыстық әкімдікте өткен жиында Қайрат Бегімов мәлімдеді. Облыстық тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы және энергетика басқармасының басшысы Қайрат Бегімовтың мәлімдеуінше енді 4 жылдан кейін ауыз су мәселесі толығымен шешілетін болады. Ірі қалалардан бастап шағын ауылдарға дейін судың зардабын тартып келген халық қиыншылықтан құтылмақ. Аймақтарды дамыту 2020 мемлекеттік бағдарламасында дәл осындай мақсат қойылған. Ағымдағы жылы ауыз суға байланысты 7 жоба қолға алынып, жүзеге асырылған. Олардың барлығы жалпы алғанда 1,5 миллиард теңгеге қаржыландырылған. По итогам текущего года будет построено Ағымдағы жылдың қорытындысы бойынша ұзындығы 79 шақырымды құрайтын су және кәріз құбырлары салынды. 4 нысан пайдалануға берілді. Оның ішінде біреуі ауыз сумен жабдықталса, ал екінші нысанға су жүйесі орнатылуда. Ұлытау ауданындағы Егінді ауылында ауыз су мәселесі толықтай шешілді. Бүгінде ол орталықтандырылған жүйеге қосылған. Жыл соңына дейін аймақ бойынша 227 елді мекен ауыз сумен толықтай қамтамасыз етілетін болады. Қазір жұмыстардың барлығы да кестеге сәйкес жүргізілуде. Аталмыш мәселеге байланысты биыл жерасты су көздерін іздеу барлау жұмыстарына 400 миллион теңге бөлінген. Есть задел на 2017 год.
келер жылы біраз жұмыстар жүзеге асырылмақ. Алайда мәселелердің әлі де толықтай шешілмеген ұмытпауымыз керек. Сондықтан қолға алған жұмыстарды қағаз жүзінде ғана емес, іс жүзінде орындай білу қажет. Тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы және энергетика басқармасының басшысы Қайрат Бегімовтің айтуынша, жер асты су көздері қорын іздеп табуға арналған зерттеу тексеру жұмыстары мемлекеттік бағдарлама аясында жүргізілуде. Ағымдағы жылы 32 елді мекен бойынша геодезиялық жұмыстар аяқталады. Сонымен қатар 44 елді мекен мен 2 жер асты су көзінің табылғанына байланысты жобалық аралық құжат дайындалуда. Аталған жұмыстар келесі жылы толығымен қолға алынбақшы. Меруерт Балкиева, Олжас Қаппасов, Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қарағандыда спорттық нысан салынуы мүмкін. Облыс әкімінің бірінші орынбасары Асылбек Дүйсебаев құрылысшыларға олимпиадалық деңгейдегі суға жүзу хауызын салуды ұсынды. Тақырыпты тілшіміз жалғастырсын. Жаңа спорттық орталықты дамыту бойынша облыс әкімінің орынбасары жүзу бассейнінің құрылысын олимпиадалық стандартқа сай жүргізуді ұсынды. Қаламызда бүгінде 500,000 халық тұрады. Осынша халыққа олимпиадалық стандартпен салынған бір бассейннің болуы қажет дейді шенеунік. Қаламыздағы бұл нысан халықаралық дәрежедегі алғашқы бассейн болмақ. Сейчас уже делаем отвод, то есть заявка поступила через областного администратора управления строительства. Все документы, в принципе, мы уже в течение двух дней очередями там, в первую очередь построить бассейн, вторую очередь залы. Да. Очередями. Все сразу. Өңірімізде 75 бассейн болу қажет, алайда 25-і жетіспейді. Облыс әкімінің орынбасары Асылбек Жексенбайұлы көшпелі жиын барысында қала әкіміне жаңа жобаны қала құрылысы және қоғамдық кеңес мүшелері мен депутаттардың қатысуымен өткізілетін жиында қарастыруды тапсырды. Өзге де жаңалықтар жөнінде, жұмыс беруші мен жұмысшы арасындағы қарым-қатынасты реттеу және дау жанжалдардың алдын алу. Әлеуметтік еңбек қатынастарын реттеу мақсатында қаламызда ғылыми тәжірибелік конференция ұйымдастырылды. Жиынға аймағымызда жұмыс жасайтын кәсіподақ өкілдері, мемлекеттік емес ұйымдардың қызметкерлері мен шенеуніктер және ғалымдар келіп қатысты. Қарағанды облысы экономикалық жетекші салаларды белсенді дамытып келе жатқан еліміздің ең ірі индустриалды орталығы. Десек те әлемдік экономикалық дағдарыстың кесірінен аймағымызда өнеркәсіптік кәсіпорындарда қиындықтар туындап жатқандығы жасырын емес. Өз кезегінде бұл жұмысшылар санының қысқаруына, өндіріс қуатының кеміп құлдырауына әкеліп соқтуы мүмкін. Жаһандық қиындықтарға байланысты жұмыс беруші мен жұмысшы арасында дау жанжал да жиі орын алып тұрады. Дегенмен медиатор қызметінің көмегімен бұл мәселелер оң шешімін табуда. Адам баласы еңбексіз өмір сүре алмайды. Мемлекеттің, қоғамның міндеті сол жасампаз еңбек үшін жағдай жасау. Сол тұрғыдан конференцияға жиналған қауымның қатысамын деушілердің ауқымы кең. 2014 жылғы конференцияда 50 шақты мақала болса, бұл жолы мақалалардың саны 60-тан асты, қатысушылар 80-нен асты. Ғылыми тәжірибелік конференция облысымызда 2-ші мәрте өткізіліп отыр. Ұйымдастырушылардың айтуынша, жыл сайын ғылыми мақала берушілер мен қатысушылардың саны қарқынды түрде артып келеді. Айта кетсек, 2014 жылы 50 мақала ұсынылса, ағымдағы жылы 60-тан аса мақала тапсырылып, 80-ге жуық қатысушы келген. Конференция облыстық деңгейде өткізіліп отырса да, еліміздің өзге аймақтарынан да келіп қатысқандар болды. Өзгерімізге белгілі татулық пен бірлік біздің басты арманымыз. Сондықтан бір жағадан бас, бір жеңнен қол шығар, тәуелсіз мемлекетімізді одан әрі дамытуға лайықты үлес қосу баршаңызға ортақ міндет. Біздің облысымызда бұл бағытта атқарылатын жұмыстар аз емес. Конференцияның қорытындысы бойынша әлеуметтік еңбек қатынастарына қатысты қарар қабылданатын болады. Құжатқа сай алдағы уақытта орын алатын еңбек түсініспеушіліктері тиімді шешімін табуы тиіс. Аяжан Ералықыз, Жасұлан Мақұлбеков, Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Кәсіби мамандар болашақ журналистерге сабақ өткізді. Қарағанды қалалық әкімдігінің баспасөз қызметінің ұйымдастыруымен өткен семинарға Евней Бөкетов атындағы Қарағанды мемлекеттік университетінің студенттері қатысты. Тренинг, заманауи онлайн журналистика, интернет баспасөзіндегі журналистердің жұмыс ерекшеліктері тақырыбын арқау етті.
Болашақ журналистер жақында ғана ашылған журналистика кафедрасының баспасөз орталығында бас қосты. Жоғарғы курс студенттері үшін ұйымдастырылған семинар интернет журналистиканың дамуына арналды. Евней Арстанұлы Бөкетов атындағы Қарағанды мемлекеттік университеті журналистика бөлімінің 3-ші курс студенті Дина Әбдіғалиеваның айтуынша, мұндай шаралардың берері мол. Себебі кәсіби біліктілікті көтеріп қана қоймай, тілшілер ең бірінші кезекте ақпаратпен дұрыс жұмыс істей білуі қажет дейді. Ал мынандай тренингтердің арқасында біз оған дейін де өткізілетін сол себепті бізде айтатын әрқашан теория мен практиканы ұштастыра білу керекпіз. Сол себепті осында тренингтер өткізеді, ол бізге өте ұнайды. Себебі біз тек қана осы жерде өзіміздің ойымызды ғана бөліспейміз, сонымен қоса өзіміз де қатысамыз. Яғни өз пікірімізді айта аламыз. Семинар барысында қатысушыларға түрлі тапсырмалар берілді. Ал тілші мамандығына жүрек қалауымен келген жастар берілген тақырыптар мен тапсырмаларды өте жоғары деңгейде орындап, белсенділік танытты. Жастар ол біздің болашағымыз болғандықтан, ертеңгі күні кәсіби маман болуына септігін тигізу үшін біз осы Қарағанды қаласы әкімдігінің баспасөз қызметі осы шараны ұйымдастырып отырмыз. Ертеңгі күні анау баспасөз қызметінің жұмысы, жалпы осы жұмысқа қарай баулу осы бір мақсат болып отыр. Жастарды практика жүзінде баулу керек деп есептейміз. Семинар соңында шараның ұйымдастырылуына ұйытқы болған қалалық әкімдіктің баспасөз хатшысы Диана Сапарқызы журналистика бөлімінің оқытушылары мен студенттеріне арнайы сертификаттар табыстады. Сондай-ақ журналистика бөлімінің студент жастары жазғы оқу тәжірибелерін қалалық әкімдіктің баспасөз орталығынан өте алады. Меруерт Балкеева, Исламбек Оспан, Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. 1-ші Қарағанды арнасының тілшілері дайындаған ақпараттар легі міне осындай болды. Қандай да қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскілеріңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 байланыс телефонына хабарласуға болады. Жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан көре аласыздар. Назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет. Эфирде қайта жүздескенше аман сау болыңыздар.